يرسم أبش أبش حسانов ғазиз қазір оқи алмайтын мен бақты бере ғой жақып кетірмін жақып келе жатырмын дәлел бар ма дәлел дәлел болмағасын ауызша ескерту ауызша ескерту бар ма ауызша ескерту бар екінші рет қайталанса премьераны премьера алып отырмын екінші рет қайталанғанда қайдан білеміз сіздің ауызша ескертуіңіз екінші қайталануын құжаттарыңыз бар ма сіздің бар білемін неге тексерегенде бар неге тексересіз оны бар деп айтып тұрмын ғой енді фар жақып кетті көрдің жанынан шыққансыз жағып алдың сол үшін тоқтатып дәлел бар ма дәлел жоқ деймін сол үшін ауызша ескертіп отыр ауызша ескерту дейтін бар ма бар ауызша ескерту бар бар ма ондай бар бар тұра тұрыңызшы ескерту екінші рет мысалы үшін қайталанған жағдайда білмеймін сіздің сөзіңізге не істеп айтып тұрғаным ғой бірақ мен жақтым жалпы хорошо байқамаған шығарсыз жақтым деймін байқамай қалған үстінен қалай оны жақтым деп тұрсам жақып онда неге тоқтатып тұрсыз жақпай кетсіз деп тұрсыз жақпай кеттіңіз деймін әбіш негізі сіз айтыпсыз ғой жақып кетсең жақсы жақып кетқаныңыз айбек камера соқшы сергектен қарашы запись бар ма екен не сосын алып келе қойсын брат аға иә запись сұрап тұр маңызды емес маңызды емес деймін өзіміздің қатысы жоқ нәрсеге араласпаған жақсы негізі мен де сіз де өзің түсірмей ақ қой өзіңе қарашы түсіремін номер ештеңе көрінбейді да бірақ да жаңа шықтым да машина номер ештеңе көрінбейді да до конца қарашы сен бұл сен емес сіз дейді да мен спокойно сен деп сөйлей бердім хорошо қараңыз до конца
Біз тоқтатып тұрған кезіміз ғой машинада. Номер, номер көрінген жоқ. Кім жауапты? Бұлдырылып тұрғанға мен ба? Ішке баруға міндеттімін ба? Міндетті емес, осы жерде көрсетеді. Мынаның енді несін алып келуге болады ғой? Метрологиялық сертификат деген сияқты. Бірінші анық не істеп алайық, бітіріп иә, айтамын ғой қазір. Сіз айтып көрсеттім да? Иә, соны енді мынаны түсіруге болады ғой да онымен да? Болады? Планшетпен ба? Фамилияңыз ба әбіш? Бұрын болды ма сізге? Болды ма сізге? Бітіріп алайық бір шаруам бірінші. Асыл жоқ қалып батқандай. Фарға болды ма бұрын? Әбіш? Ол мен не сұрап түсіп, мысалы үшін кез келгеннен сұрай берсең өтірейте беру мүмкін ғой, жоқ-жоқ деп қаша беру мүмкін ғой. Онда бәрі дейтін үшін фар жақ бесі мен ол жүре береді ғой. Фамилияңыз ғой әбіш? Неге? Мен жеке басымыз анықтай. Не үшін? Құраттарыңыз бар ма, түген ма? Бересі ба, толтырып бересі ба? Толтырасы ба штраф? Бірінші рет болмаса ауызша ескертемін. Ауызша ескерту деген жоқ аға, шын айтайын. Ауызша ескертемін мен. Ауызша ескерту деген жоқ, сіз шын айтайын. Ауызша ескерттім. Дін білмейді шығар, бірақ именно соны білемін, шын айтайын. Ауызша ескерту деген жоқ. Пример келтірейік, мысалы айтып отырсыз ғой. Біріншісінде, мысалы ішінде бірінші деп алайық біздікін, менікін. Екіншісінде штраф, дұрыс па? Менікі бірінші қаз ауызша ескертіп жібердіңіз сіз. Пример алып отырық қой. Екінші рет примерін алайын, сіздің сөзіңіз айтып отырмын ғой. Ертең либо мен тағы мысалы үшін жақпай қалдық дейді. Сіздің айтуыңыздан кетіріп қой. Сол адам бірінші ескертуімді қайдан анықтайды, сіздің сөзіңіз базаға енбейді ғой. Сіз байқамағансыз, мен сізге ауызша ескертемін. Жоқ жоқ, түсініп тұрмын ғой, түсініп тұрмын. Жоқ, сіз мен оған дейтін мысалы үшін айтамын, мен тағы бір деп айта беруім мүмкін да, бірінші ешкім мысалы үшін дала ақша шашқысы келмейді ғой, пример алғанда да конкретно дәлел болу керек. Шынымен дәлел болса проблема жоқ, толтырып беремін десеңіз де төлеп тастаймын. Қазір каспиімен еді, қазір ақ төлеп тастаймын. Бір 6 секунд деймін ғой, 6 секунд. Соны айтып тұрамын ғой, сіздің ауызша дәлеліңіз, ауызша ескертуіңіз екіншісіне қарай ол дәлел болмайды да. Екіншісінікі ол бірінші болып саналып кетеді автоматически, потом сіздікі базаға енбейді. Базаға ену үшін планшетпен толтыру керек сол. Толтырып бересіз ба планшетпен? Жоқ, ауызша ескертемін мен. Жоқ, ауызша ескерту дейтін жоқ деймін. Есіміңіз кім еді сіздің? Есімім Ғазиз. Ғазиз, шын айтайын, ауызша ескерту дейтін жоқ. Ауызша ескерту қаншаға дейін бар жақсы пример? Кім? Есіміңіз кім сіздің? Әбіш. Әбіш? Полиция лейтенанты Наурызғали. Есім бар емес қой. Танысамаймыз. Не? Қазір яғни сіз жақшаны жақпай кетті, сол соған шоқ тартып қой сізді. Иә, айтты, ескертті. Таныстырып қой, қиын қыттайды. Наурызғали Райымбек. Күміс Қалиұлы, лейтенант полиция, 03-12-2023. Иә, таныс, не істеді, ескер, айтты, түсіндірді, иә, бірақ дәлел жоқ. Дәлел мойындайсыз ғой? Мойындамаймын, мойындамаймын, дәлел жоқ өйткені. Анда номер көрінбейді біріншіден. Иә, қара көлік екенін көрініп тұр, енді не екенін де көрмейді да, маркасы да. Біріншіден, екіншіден бұл құрылғы ғой, аспап құрылғы, в общем түсіретін нәрсе ғой, рұқсаттама қағазы болу керек па, или болмау керек па? Бренд жоқ па? Не үшін берілді бұл? Бізге қолдануға берілді. Иә, қолдануға ғой, иә, маған емес қой енді. Иә, ол не үшін берілді? Үкімет берген, сіз көрсетесіз. Иә, үкімет берілді ғой, иә, мен берген жоқпын ғой оны. Планшет не үшін берілді? Қолдану үшін емес, қолдану үшін емес. Жоқ, артық әңгіме емес қой бұл. Жоқ, сіз андай айтасыз да. Жоқ, сіз бүйтесіз да, типа андай өзіңіз айтып айтып басыңыз келеді да. Жоқ, так и так жібересіз ғой. Бәрібір кетеміз ғой. Сол үшін тоқтаттық. Не болды? Фар не үшін жақпай жатыр? Мен жақып келе жатырмын. Сол ұмытып кетеді, сол үшін тоқтаттық. Күйір ішкен адам болуы мүмкін. Бәрін тоқтаттық та, сізді тексердік состояниені. Сіз ішпегенсіз, көріп отырсыз. Ішіп жатыр ма екен деп тексеріп еді, тоқтатып. Көрсе ұмытып кетеді түнгі уақытта. Түн бойынша жалғыз келе жатқансыз, түнгі уақытта тоқтатып тексердік біз сізді. Дәлеліңізді көрсеттік. Біз ешкімді беспіс. Жоқ, білемін ғой. Мен шын айтайын, иә, толтырудан қашып тұрған жоқпын. Фардікі неше, бір 6-7 мың шығар әрі кетсе, потолок 10 мың дейік примерно. Мен дейтін жасаған жоқпын деп айттым ғой, оған дәлел жоқ. Мысалы мен дейтін
жаққанымды дәлелдеуге міндетті емеспін. Жақпайды деп тұрған сіздер оны дәлелдеуге міндеттісіздер. А? Сізге дәлелдей деп отқан жоқ шақ. Е, жоқ, алпайды отқаным ғой. Көрсеттік, соны тоқтаттық. Сонымен планшет дейтін түсіру үшін беріліп тұр, да? Иә, берілді. А, түсіру үшін де, видеоға там дәлелде де, сондайға беріліп. Дәлелді көрсеттік біз. Не, жоқ, планшет сол үшін берілді ғой, да? Жоқ, ол кім айтты біз көрсеттік пе біз сізге? Иә, иә, көрсеттік. Жоқ, сұрап отқан мен просто көрсетіп сізге ауызша ескертіп отыр. Түсінікті ғой сізге біз. Ауызша ескерту дейтін жоқ. Неге жоқ? Жоқ. Бар. Ауызша дейтін жоқ. Нешеге дейін бар ауызша ескерту? Әбіс, да, өзің дала сөйлеп пісер. Жоқ, да. Құдай сақтасын, ема. Бізге түсіндіріп айттық, ауызша ескерту отық сізге. Ауызша ескерту дейтін жоқ дейім. Неге жоқ? Жоқ ауызша ескерту дейтін. Жоқ, жоқ. Жоқ, ең жақсы. Екінші рет, мысалы, шын фар жақ қойысты алсам, мысалы, сіздің сөзіңізбен айттым ғой. Өзіңіз предупреждай, айттық қой, өзіңіз предупреждай, өзіңіз. Біз сізге қағаз жіберіп тұрған жоқпыз. Тең бөлі түнгі уақытта болғасын деді сізге мына жерде предупреждение емес. Не, күндізгі болсын, түнгі болсын. Қашып кетті ма? Жоқ, ешкім ешқайда. А, жоқ, жоқ, сұрап отқан жоқ. Күндіз болатын болса, сізге бірінші рет ескерту беріледі. Қағаз жүзінде, яғни протокол. А, түнде ауызша ескерту беріледі. Жоқ, берілмейді. А, түнде қандай ескерту? Біз сізге просто өзіміз осы предупреждение беріп тұрып. Жоқ, жоқ, күндіз жақпасам. Ой, так. Иә, бірінші қағаз жүзінде ескерту беріледі. А түнде жақпасам, және кісі келіп жағы өзі ауызша ескертіп кетеді. Басқа ай. Біз просто өзіміз осы предупреждение айттық қой, сізге осы предупреждение. А түнде өздеріңіз де, былай. Өздеріңіз шығарып алған заң ба ол? Жоқ, жоқ, ешкім шығарған жоқ. Енді қай бақ қой, сен не істеп отырсың деген, ауызша ескерту бар деп айтады деген ғой. Мен шын айтайын, білмей тұрмын. Білу жүрейін дегенмін ғой мен де дейтін. Ауызша ескерту бар екен осы заң. Мен көп қой баптар дейді мысалы үшін. Жобалап қой. Дін білмейміз былай қарап отқанда. Сұраймыз ғой, тоқтатқасын. Дәлел жоқ. Сертификатымен метро қойсыз жоқ. Ауызша ескерту дейтін жоқ. Жоқ нәрсені бәрін маған мойныма іліп отырыңыздар. Бар ә? Уды сүремін де? Неге? Неге? Уды сүремін. Жоқ, анықтағанда бұл әтек. Көліңіз бар ма? Жоқ, ая анықтайдың анықтаймыз ғой. Дәлелдейік бірінші, да? Мен науымнан бермеймін ғой. Дәлелдейік. Кішкен бір метр арқай тұрыңыз. Дәлелдейік. Иә, сосын жаңа құрылғын метро өзінің сертификатын қарайды да, рұқсаттама қағазы ғой жаңағыдай болады деген сияқты. Екі. Сосын үшіншіден, егер оның бәрі жаңағыдай сүйесу үшін тоқтатуға кіріп кететін болса, жоқ, жоқ, кіріп кететін болса да мен соңынан белгілі ғой да, сіздің сөзіңізге белгілі болмайды ғой артқанағы. Сосын иә, 52-екісінші үстіңізден шағымданайын. Қазір қабылдай алады ғой қасыңыздағы серіктесіңіз да? Жоқ, ішке бар жазасыз. Ішке бар жазу керекпін ба? Олай емес сияқты. Қасыңыздағы напарнигіңіз қабылдай береді, проблема жоқ. Жоқ, қасыңыздағы напарнигіңіз қабылдай береді, проблема жоқ. Не, екіншісі де... Есім өзгеріп сіздің? Неге? Не? Жеке басын атайды жатыдан ма? Жоқ, бар мен, бәрі бар мен, жүргізуші куәлігім, жеке басын атайды куәлігім. Жоқ, мен просто сүйесіз тоқтатса бергім келіп тұрған жоқ, дәлелсіз болғасын. Сіз жеке басын анықтай. Жоқ, анықтайсыз ғой, әжісі сен айта салам, болды, проблема жоқ ол дейтін. Ой, есіммен шықпайды қазір мен әбіш деген есім. Шын есім басқаша. Жоқ, мен айтпаймын, бірінші айтпаймын дегенде дәлелдейік деп тұрғаным ғой. Біз сізге дәлел көрсетіп тұрмыз. Біз сіз жеке басын анықтайық. Онда былай айтайық, жақсы. Иә, сіздікі дәлел болып қалғанда, бұның рұқсаттама қағазын алып келе қояйық. Сосын мен сізге бере қояйын. Жүрсе енді айта қояйын. Ол рұқсаттама қағазы болатын, мынау бізге мемлекеттен берілген планшет болатын. Мен үйден не үшін берілді? Жоқ, кәдімгі конкретін айтыңызшы, ақиқатын. Жүргізушілерге осымен бейнежазбаларды көрсетеміз. А, бейнежазба көрсетуге, да? Иә, сіз сұрадыңыз, біз сізге әкеліп бердік. Мен ойладым. Ұялы телефоннан көрсетеміз. Қала бермеңізші, кішкене ары айтыңызшы. Мен ойлап тұрмын, ойладым осы күнге дейін. Бүгін нешесі, 13 ма? Иә, иә, жоқ. Енді оқығанда енді сұрастыруым, оқуым дегенше. Базаға, иә, база данныйға кіріп жаңағыдай. Сөйлеп отырып қой. Налогы көп қатқан сияқтысыз ғой. Мен де налогы сөйлей аламын негізі.
шын айтам, бірақ нәлге сөйлемек тұтан жоқ, көбіс ескерту жасап жерді просто, алмай грубейсің сен деген сияқты. 50% деген сияқты, 50% қолдады, 50% қолдамады деген сияқты. Мен не грубей сөйле алам, қай, спокойн сөйлеймін-сөйлеймін де кетіп қалам, іштен істеміз, гарантия 100%. Секе басқаны құжатым бар, бермеймін бірақ. Көрсетіңіз жасын? Жоқ, көрсетпеймін. Тагета көрсетті ғой, мен бермеймін тагета. Ол вообще арманда ма? Себебі? Мен себепті тоқтатты, сол үшін. Аға, сол себепті дәлелдейік. Сол дәлелдеген құрылғының метрлік сертификатын алып келдім. Жатыңыз көрсетті ғой, жеке бастан айтты. Біз сізге осы жерде қаптан жасақ деп кезікпеушілікпен, яғни кезікпейтісі ғой, мен дәлел жоқ деп. Сотта кездесейік. Сотта кездесейік, болды. Сол жерде дәлелдейік. Хорошо, сотта дәлелдейміз. Әкімшілік мамандығына сотта, сотта кездесейік. Не деп толтырасыз қазір? Иә. Не. Түнгі уақытта жақсы ақпарат толтырамын. Толтырып бересің? Иә. Точно. Кездеспеушілікпен толтырып беремін мен сізге. Кездеспеушілікпен емес, былай деп толтырасыз ғой. Қалай деп толтырасыз? Жаңа фар жақпаған деп қой. Мен айттым ғой, сіз айтсаң мен қаттан кездеспеймін, себебі дәлел жоқ жазып беремін, болды. Иә, иә. Жоқ, сіз оның түсініктемесі көрсетілген, дұрыс па? Сіз бұрыш түнде бар, түнде кәтқанда фар жаққан жоқ деп отырып бересіз отырып бар. Сосын жәнағыдай мен не жазып берім келіспедім, осылай өсе деп осын соттан. Ол көп проблем жоқ, қажы сайын айтайын. Қолға беру дейтін бар ма? Беші мен өзім қолыма жазамын. Беші деймін же, кәні нағылай тұрсың ғой, беші деп айтпа маған. Қаршы жасайын айтамын жақсы. Недовольны ма олай? Мен үшін жұмыс істеп жатқан жоқсың. Не бүйтсің ғой, беші деп тұрсың ғой, дос балаң сияқты ғой. Шешенді. Көрсеттіңіз шешеме, жасайынды айтамын болды, солай тересіз. Не себеп, сіз өзіңізден біреу болады дейсіз ма? Көрсеттіңіз мен жазамын. Жасайынды айтамын. Сонымен анықтап, сонымен толтыра бересіз. 94-03. Түсіндің бе, өзім білем кім деп айтсам да, олай нағылай болмай ақ қойш. Фамилияңыз қалай болды? Түсіндің бе? Фамилияңыз қалай болды? Нағылай болмашы олай? Фамилияңыз қалай болды? Басылып сөйлеппен кім нағылайсың ғой? Фамилияңыз қалай болды? Анда жасайын тердің бәрі шығады, болды, қара давай бас кетірмей. Толтыра бересің, дәп толтырсаң, түсіндің бе? Давай. Давай, давай. Жасайынды айттың ғой, дәп керек енді басқа. Жай, сөйлегенің түсінбейді екенсің сен. Маңыз емес. Қыз емес сен танысатын. Давай. Тоқтатқан сен ғой да? Иә. Сен толтыру керексің ба? Толтыратқан ба? А? Рент жоқ па? Болды, болды. Қанша жасамай тұрмын? Өтірік жасамай алып жоқ, келісіп айт. Шынымен де. Иә. Жоқ, алдында да бір өтірік жасамай алып деді. Гораде барғанда өтірік қосып отыр. Просто айтып отқан ғой, көзіме көргенін айтамыз ғой. Все, эфир успеш. И ничего себе. Сонда, каз... Ескерту ретінде толтырамыз ба или? Кәдімгі штраф па? А? Күтінгі уақытта штраф па? Не, жоқ. Фаражақтар бар кезде ескерту бар негізі. Жақсы, айтқаныңыз, өзіңізге ыңғайлы толтыра беріңіз. Жалпы байқамай қатқасымыз тоқтатып сізге ескерту отыр ауызша. Ауызша ескерту жоқ. Адамшылықпен ауызша ескерту отыр. Жоқ, қандайшылықпен болса да ауызша ескерту деген жоқ. Ауызша ескерту жоқ. Өтірең ол. Ескертуге жатпайды ғой, жүрдейтін ол. Не істеш, ибілісі көтеріп тұрсыз, фотосын сұрап. Атчен қалды. Ел телефоныңыз. 702? 538 4818. Сен жетсек 538 4818. Электронды пошта. Жоқ, ондай. Бірақ бүгін Атырау болса да? Қалай жылай Атырау? Атырау ғой Атырау. Елді мекен қай жер? Авангард 4.
4 неше? 12. Сосын? 40. Мен айта алышы енді. 940, 940, 322, 322, 351, 351, 299. 299. Спрашивайте, нет? Утаргалиев Фархат Забихович. Утаргалиев Фархат Забихович. Спектр. 08, 06, 2023. Я ағай, дегеріңіз? Есіміңіз бір? Әбіш. Әбіш. Үш адам келіп сұрауды ол. Төртінші жоқ па? Қоныш бұл таңызқаным ба? Мен менде. Жүрттегенде айт отыр жаң. Үхі. Қажақ ойып сұрып тұрды да отыр. Үхі. Базасы мауына байланысты. Үхі. Жоқ. Аға істеп отыр, ол кісі істеп отыр. Бір жүргізуші үш адам толтырмайтын шығарсыздар? Түсіндіруге ескерту. А, жоқ, үшінші адам сіз ескерту. Оған байланысты. А, жасамауына ма? Тексере алмай жатыр, анықтай алмай жатыр. Не жоқ, уақытым бар ғой. Ол кісі маған толтырып беремін, сіз нарушительсіз деп отыр, сразу штраф деп отыр. Енді ұстай хақысы бар, 10 минутта жүріп қоймайтын шығар, ұят қой. Жазайық, разочка болсам мен. Неге айтпаймын менде? Толтыр ма? Шықпайды ғой, таппайды ғой. Жақсы кім? А, ауызша ескерту дейтін бар ма? Шын айтыңызшы. Ауызша ескерту. Базасы мына байланысты ескерту. Жоқ, жоқ, жоқ. Я, я. Я, жоқ, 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 білемін ғой. Жоқ, жоқ, түсініп тұрмын, түсініп тұрмын. Түнгі уақытта біліп отқан ғой. Түнгі уақытта штраф? Түнгі уақытта жарықшам жақпаған, ол штраф болды. Прожекторлар болса да ма? Болса да, прожектор. А, прожектор болса да штраф сразу да ескерту дейтін жоқ. Ол кісі ескерту бар деп, ауызша ескерту тұрмын. Жоқ, енді біз айтып түсіндік ғой, баж жасам оны. Жоқ, штраф болса сала беріңіздер, шын айтайын, потому что заңнан асып кетуге болмайды. 7000 теңге болар, пример алып отқан. Ескертеді, қолдан келді, ескерту инспектор. Қойшы, заңды өзгертіп жіберуге ма? Штраф салдыр деген кезде ескертіп жібереміз деген бар ма? Баж жасам оны байланысты. А, я заң штраф сал десе, баж жасамаса ескертіп жіберу дейтін бар. Грубый нарушение болса, біз енді білемін ғой. Не жіберген жоқсыз дейсіз? Пешеход грубый нарушение бар, қызылға өтіп кетеді. Пешеход грубый емес. Сіздікі фар жақ қоя аласын, ауызша ескертіп өтті. Өйтсе оны жолшы ойлады, байқадыңыз да жақтыңыз бар. Жолдың жарты жолы. Ол сіздің сөзіңіз бойынша ғой. Ол ешқайда дәлел болмайды, аға. Шын айтайын. Сіз айттыңыз оны. Сол үшін сізге айтып тұр, әріпті базада жасамай тұр, сол үшін сізге ауызша ескертіп отыр. Түсінікті ғой, әбіл апай. Жоқ, ол жасау керек, күтті күтейік, раздачка керек шығар, может? Онда күтеді онда. Мен, мысалы үшін, нарушение жасап тұрмын деп, есептер толтырайын деп отыр ғой маған. Толтырайын деп отыр ғой жалпы. Жаңа айтты, штраф еді, өзіңіз естідіңіз ғой. Енді қанша уақыт ұстауға мені құқылысыздар? 3 сағатты бұрында бір естіген. Бұл ойнар, 14 минут енді өтті, 25 минут өтті деген. Иә, әлі 2 сағат жарым бар. Болды, болды. Атырау сети. Бүгін 13-не қараған түн. Хамда. Сағат жасады ма? Байбек. Байбек.
Аша, бұл қапыр жолыңыз өст. Полиция тамайты. Күтек-күтек жасар. Сізді күттіретін жерде уақытымыз жоқ. Өзің. Кімді күттіретін? Сізден. Ада-ада хабарламалар бар. Басқа кісілер жоқ па? Оманымызды қарайтын жоқ, тек біз ғой. Жоқ, мен де енді солардың қатарындамын ғой. Сол бойынша басқа да өсіп тұр осы үшін. Дәлел де жоқ. Кім де жоқ деген шеше, қашып қатын деген шеше. Дәлел де жоқ, бірақ планшет жасамауына байланысты. Дәлел жоқ қой, және жасап тұрды ғой дәлел бірдеме көрсетқанда. Бұдырлаған бір видео көрсетті ғой. Осы ескерту жоқ. Онда күте тұрыңыз, қасыңызда серік напарыңыз арыз ала алатын шығар, мен де арыз жаза қояйын. Қасыңызда қала алмай ма? Старшымен шақырайын сізге. Қасыңызда? Иә, шақыра алайын шешесі оны. Кетіп қалмаңыздар тұрып. Аға, сіз қала алмайсыз ба? Арыз ала алмайсыз ба мені? А? Болмайды да сізге де? Ау? А, сіз ала алмайсыз ба? Білмейтін біліп алайын деген ғой. Асеке, ассалаумағалейкум. Мен қораға кіріп жатырмын. Точка. Ну, точку. Ау? Командир роты Қожахмет. Кім дейсіз? Командир роты Қожахмет. Мында вот қандай көмек керек? Бірінші ма? Бірінші қызметтік куәлігіңіз керек? Не болған айта беріңізші. Асық беріңізші, айтамын ғой. Қожахмет, Ерсін, Берікұлы. А, сіз Ерсін деген кісі екенсіз. 09-09-2022. Ау? Көрдіңіз? Е, көрдің, көрмаған. Тоқтатты, себепсіз дәлел жоқ. Ғазиз деген кісі. Ғазиз болғанды, Ғазиз деген кісі келді маған қарай. Сол себеп жоқ, дәлел жоқ. Себеп тоқтатқан үшін арыз шағымданамыз деп. Қабылдай аласыз ба? Қабылдаймыз. Е, қасындағы кісі қабылдай алмай ма? Қайсысы қасындағы? Жоқ, қасындағы екінші серіктесі, напарник. Бір экипаж боласың енді. Мен қабылдаймын, старшы. Жоқ, жоқ, оған айтайын, жоқ, менде. Короче, тыйым деген сияқты айтады, сосын сізді шақыртып отыр амалсыз. Қабылдай алмаймын, болды. Е, жоқ, енді. Қабылдай алмаймын. Е, болды, болды, проблема жоқ. Бір айтсыз, түсінесіз. Неге? Арыз қой, жазуға түсінесіз бе? А, түсем ғой. Отырып жазуға болмай ма іште? Салқын дала. Мен машинам отырып жаза алмаймын. А, сонда отырып жазу керек па? Мында жазсам ше? Мен далада тұрайын ба? Күтесіз сондан. Бірақ тұрсаңыз тұра беріңіз, проблема жоқ. А? Қағазында күтесіз. Незаконын тоқтатты деп түсіз өші. Себепсіз. Незаконын, мақонын білмеймін, себепсіз. Фар жақпадың дейді, дәлел жоқ ешқандай. Бір планшетпен бұтырлаған. Жақып кеттім. Мен өзім мен бойынша жауап қойдым, потом мен автода тұрады, авто ма білмеймін, авто ма осы да тұрады, постоянно қыздырғанда автоматически жанады. Не істегенде, өшкенде 20 секундтан кейін өзі өшіп қалады. Машина өшіп жүргеннен кейін ба? Иә, 20 секундтан кейін. Кілтіп тастағаннан кейін 20 секундтан кейін өзі автоматически өшіп қалады. Автода тұр. Енді ол кісі жақпадым деді. Мен де жаққан дедім, бірақ мен дәлелдеу міндетті емеспін. Жақтым деген. А ол жақпады деген дәлелдеу міндетті, бірақ дәлел алып келген жоқ. Бұтырлаған бір видео алып келді. Жақсы, енді планшеттің сертификатын бетіре ғой сұрасам, ол жоқ бізде. Ол просто бізге любой времеге берілді деген сияқты әңгіме айтады. Мен енді бірінші рет жазайын деп тұрмын, дұрыс білмеймін, маған көмектесесіздер ғой. Айтып отырғаныңыз ғой, мен автокөлік жүргізіп, қызметтік автокөлік.
Сізге түсіндіріп айтам, қалай-қалай екен. Так. Бисмиллах. Жарық жауыңыз. О. Атау қаласы. Арыз жазылды. Арызыңызды фотоға бірден түсіре алыңызшы. Не, видеода бар ғой. Рахмет. Арыз иесі деп жазыңыз ғой, мен жерде арыз иесі. Онда жауап тұрсын. Мына жерге фамилияңызды жазыңызшы астына. Фамилияңызды. Қолыңызды қояйын. Не, қолым қойыпты. Чек бірден беріле ме бір нәрсе? Қайдан анықтаймыз енді бұл бір не істей ме? Жыртылып бір жерде қалып қоймай ма әйтеуір? Жоқ, городилға апарып тапсырамын осы. Бұл жерден дежурный береді ғой. Дежурный ұялы телефон. Дежурный кімге маған бере ме? Дежурныйге бірге барып жүр. Иә, бірге барайын, болды болды. Фотоға түсіресіз бе? Түсірдім, түсірдім. Ау. Осы жерде ала ғой. Абдул, қалай атың? Абдул Аппар. Телефон қалып тұрғыз. Осы жерден талондағанда кете салам. Маска табамын шеш. Газимов. А? Газимов. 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 Абдул Гапар. Что Серикович. Серикович.